Заманауи технологиялар терезе түрі мен сапасын мейлінше жақсартып, оны көз үйренген көрікті нысандардың біріне айналдырды. Пластикалық конструкциялар алғаш рет 20 ғасырдың 50-ші жылдары пайда болды. Және ол қазіргі құрылымдардан мүлде басқаша еді. Бүгінгі бейнесін тапқанша ондаған жылдар өтті. Қазақстандық кәсіпорындар қазіргі күні шыны пакеттің сан алуан түрлерін шығара бастады. Бүгінгі сөзіміз сол жайында. ССК компаниясы қазіргі күні терезе шығаруға қажетті шикізаттарды ірі мемлекеттерден сатып алады. Ол әртүрлі қалыңдықтағы түрлі түсті шыны табақтар. Отандық шыны пакеттерді шығаруға процесі осы кесу цехында басталады. Компьютермен басқарылатын заманауи қондырғы шыны кесу шығындарын мейлінше азайтады. Әрі қарай дайындамаларды жиек өңдеуге жібереді. Егер бұл операция жасалмаса, болашақ дайын бұйымның жақтау асты тотығып, шыны шыт-шыт жарылып, түрі бұзылады. Сондықтан бұл процесс өте маңызды. Содан соң дайындамаларды тазалау қажет. Шыныны ыстық сумен жуады. Бұл міндетті шарт. Дайындамаларды әрі қарай шыңдауға жібереді. Дәл осы шарадан соң біздің шыныларымыз қарапайым шынылардан 6-7 есе мықты болады. Закаливание стекла идет при повышении температуры стекла, нагрев. Шыны шыңдау температураны көтеру арқылы жүргізіледі. Шыны 640-650 градусқа дейін қыздырылады. Қыздыру бөлігінен шыққан соң суыту бөліміне барады. Мұнда үлкен ауа ағысымен тез суытылып, шыны тартылады. Бұл оған беріктік дарытады. Максимально быстро охлаждается стекло, при котором происходит внутреннее натяжение стекла. Вот это и дает прочность. Астаналық зауыт триплекс шығарады. Конструкция полимер материал арқылы өзара жапсырылған бірнеше шикі немесе шыңдалған шыны табақшалардан тұрады. Триплекс шыныларды жоғары температурамен, қысым әсерімен, дайын полимер таспасымен жапсыру арқылы жасалады. Мұндай шыны қауіпсіз шынылар тобына жатады. Оны сындыру қиын, тіпті қираса да шыны сынықтары жан-жаққа ұшпайды. Таспаға жабысқан күйінде қалады. Бұл адамдарды жарақаттанудан сақтайды. Бронды шыны сондай қалыңдықтағы қарапайым шынылармен салыстырғанда өте жақсы дыбыс өткізбейтін қасиетке ие және әлдеқайда икемді болады. Шыны дайындаумен қатар аралық жақтаудың дайын формасы жасалады. На нашем производстве есть ТПС-система, термопластичная дистанционная рамка называемая. Біздің өндірісімізде ТПЖ, термопластикалық аралық жақтау жүйесі бар. Бұл жүйе Қазақстанда бізден басқа ешкімде жоқ. Озық тәжірибе. Аралық жақтау шынылар арасында ауа бар кеңістік болу үшін жасалады. Изготавливается металлическая и композитная на гнутевой машине. Ол нақты пакет мөлшері бойынша майыстру машинесінде жасалады. Аралық жақтау қуыс денелі. Қалған ауаны шығару үшін камера ішіне ылғал тартатын елеуіш салынады. Внутри камеры засыпается молекулярное сито, которое абсорбирует тот влагу, которая остается уже внутри камеры в воздухе.
Дайындамалар әрі қарай шыны жинау желісіне жіберіледі. Біз көріп жүрген шыны пакеттер осында жасалады. Шынымен аралық жақтау біріктіріліп, жаңа шыны пакеттің түйіскен бетіне бірінші қымтағыш қабат бутил жағылады. Сосын шыны пакет сығымдау камерасына келеді. Айта кетері жайт, оған дейін жиектемеге қымтағыш қабат жағылады. Сығымдаудан соң шыны пакетке екінші қымтағыш қабат жағылады. Соңғы ерекшелік, екінші қымтағыш қабат шыны пакет ішіндегі микроклиматты берік ұстап, бұйымды ұзақ уақыт сақтайды. Содан соң дайын шыны пакетті басқа астаналық зауыт Алкон Плюске жібереді. Жақтауға терезе осында салынады. Әуелі пластикалық дайындамалар фрезермен өңделіп, содан соң арқауланады. Мынандай станокта қуыс жақтаулар болады, арматурамен толтырылады. 4 түрлі жартылай дайындалған өнім сосын автоматты станокта өзара біріктіріледі. Содан соң профиль резеңге тығыздағыш пен қажетті фурнитурамен жабдықталады. Дайын шыны пакет содан кейін жақтауға қолмен салынады. Қазіргі отандық компаниялар заман талабына сай жылу сақтағыш терезеден бастап сынбайтын терезелерге дейінгі сан алуан өнім түрлерін ұсынады. Мы запустили такой проект, как проект «Стоп, малыш». То есть это решение специальное. Біз мынадай тоқта балақай деген жобаны бастадық. Бұл балалардың қауіпсіздігіне арналған арнайы жоба. Қауіпсіздік торы терезенің ашылатын бөлігіне орнатылып, баланы құлаудан сақтайды. И предотвращает выпадение малыша через окно, да, то есть она прошла испытание. Ол сынақтан өтті. 100 килограмм салмаққа шыдайды. Сондықтан бала салмағын еркін көтереді. Терезенің ашылатын бөлігіне орнатылатын әртүрлі жапқыштарды бала өз еркімен аша алмайды. Это различные блокировщики, замки, которые устанавливаются также на открывающуюся часть окна и не дают ребенку самому открыть створку. Астаналық зауыт шығаратын терезелерді Астана қаласының көптеген ғимараттарынан көруге болады. Основные объекты нашей компании это такой проект. Компаниямыздың негізгі нысаны экспо жобасы. 2 павильонды біз жасадық. Біз осындай жарық өткізгіш конструкцияларға арналған үлкен жобамен жұмыс істейтін қазақстандық жалғыз компаниямыз. Конструкциями работает на таком грандиозном проекте для нашей страны. Компания Қазақстанның визиттік карточкасына айналған еліміздің маңызды нысандарына арналған витраждар, терезелер мен шыны конструкциялар шығарады.